Али Имран сүресінде ваътасиму бихаблиллахи жамиан деп айтады. Алланың жібінен мықтап ұстаныңдар деп айтады да. Ендеше осы еш уақытта адам баласы бисмилласыз іс бастамау керектігінде шақырады. Мысалға, егер сен үйде отырған уақытта үйге сен бисмилласыз кіретін болсаң, ол үйде егер ол жындар, шайтандар болатын болса, ол шайтандар, хадисте айтылғандай, ол бисмилласыз кірді үйге, бисмилла айтпай кірді, Алланың атын айтпай кірді, өз-өзімен кірді, тәкаппарлана кірді. Ендеше бұл бізге жарасқан үй, ол деп сол үйде олар қонақтап қалады да. Егер ол адам үйге бисмилланы айтып кіретін болса, одан кейін ассаламу алейкум деп, ва рахматуллахи ва баракатух деп кіретін болса, сәлем бере кіретін, Алланың сәлем беріп, Алланың есімімен кіретін болса, онда ол жерде егер жын шайтандар болатын болса, ол үйден қашып кетеді. Алланың аты аталған жерде жын шайтандар еш уақытта жүрмейді. Ол жерде тек қана періштелер ғана болады. Үйдің періштелері егер сәлем беріп кіретін болатын болса, бисмиллахир-рахманир-рахим деп ассаламу алейкум дейтін болса, олар сенің сәлеміне, Алланың сәлеміне сәлем жолдап, ол саған дұға қылатын болады. Ендеше ол үйде береке болатын болады. Дәл сол секілді де дастарханға отырған уақытта, егер сіз бисмилласыз тамақ жейтін болсаң, сенің тамағыңа хадисте айтқандай, тамағыңа жын, шайтан ортақ болады. Сенің тамағыңды ортақ болып жейді. Мінеке сонда пайғамбар саллаллаху егер бисмилланы айтуды ұмыт кеткен адамдар болса, кейіннен оны есіне түсетін болса, бисмиллахи әувәлен уәл ахирен деп айтсын дейді. Яғни қазақшада айтса болады, бисмилла алғашқысында да, әуелгісінде де, соңында да бисмилла. Яғни алғашқымен бисмилла деп бастадым дегенде айтатын болса, онда ол болады дейді. Яғни сол уақытқа дейін егер шайтан сенің тамағың ортақ болса, онда құса бастайды ол дейді, сол уақытта. Яғни сондықтан тұрғанда да бисмилла, адам мынау таңертең тұрғанда да егер ісін бисмилламен бастайтын болса, таңертең орнына тұрған уақытта альхамдулилля деп Алланың есімін атап бисмилламен ашатын болса, онда ол сол күні таңертең таң намазына тұрған уақытта бисмилланы ашатын болса, кешке дейін оның өмірі ғажайып күйге оранады. Өйткені ол сол күнге берген өмірді бисмилланың есігімен ашты да. Яғни адамға Алла тағала күнде таңертең оянғанда жаңа бір өмір береді. Хадисте айтқандай, альхамдулиллах лази ахяна ба'дама аматана ва илейхин нушур дейді пайғамбарымыз. Маған өмірді қайтадан берген, қайтып жан берген, өйткені адам баласы ұйқыға кеткен уақытта Құранда айтқандай, Алла тағала сендердің жандарыңды алып кетемін, қалағанымды жіберемін қайтадан, қалағанымды алып қалам дейді. Сондықтан олар ұйқыда қайтыс болып кететін содан да. Сондықтан бұл өмірге таңертең қайтқан уақытта жаңа бір өмірді, жаңа бір таңды берген Алла тағалаға шүкіршілік қылып, бисмилла деп сол күннің өмірдің есігін бисмилла деп ашатын болсаңыз, ол мынандай жағдайларда болады. Кейде біреулер тағдырымды өзгертемін, тағдырым анау дейтін болса, я тағдырымды өзгертетін болсақ, тағдырымды өзгертуге болады. Тағдырында да таңертең тұрған уақытта егер сен арақ ішетін болсаң, басқа қалатын болсаң, басыңда анда соққан, мында соққан болсаң, таңертең тұрған уақытта бисмилла деп Алланың атымен бастап, сол күні кешегі алдың күндері өзіңнің атымен бастап, жын шайтандардың атымен бастап, адасып жүрген болсаң, арақтың атымен бастап, жаңағындай ағайымен, алалықпен бастайтын болсаң, енді соған тәубе етіп, Алланың есімімен бастап кіретін болсаң ол өмірге, онда бүкіл саған тиесілі періштелердің барлығы саған дұға етіп, жолдардың барлығын Алланың атымен ашады. Қазақта сөз бар ғой, жолын ашам, жолым жабылып қалды дейді ғой. Адамның жолы жабылып қалады. Қай уақытта бисмилласыз жүргенде жабылып қалады да. Бисмилла дейтін болсаң, ашылмайтын ешқандай қақпа болмайды. Бір тастағы өсіп тұрған бір ағашты көресің, үлкен бір зәулім бір ағашты көресің де, өсіп тұрғанда сол тастың ішінде, сол кішкентай ғана жіңішке соның тамыры қалай шығады? Өйткені олар сол тамыр, ағаштың тамырлары бисмилла деп айтқан үшін тас екеш тастың өзі де әлгі анау не де ертегіде сим-сим открой деген сияқты, сим-сим откроймен есік ашылмайды, ол бисмилламен ғана ол есіктер ашылады. Сол уақытта тастардың есігі ашылып, періштелердің барлығы сол өсімдіктің өсуіне жағдай жасайды. Сонда өсімдікті қарасаң, бір әшейін ғана
оның тамырлары өте нәзік та. Өте нәзік бола тұрса да, ол сол тастарды жарып шығады. Неге тастарды жарып шығады? Өйткені Алланың есімімен бастаған солай болды. Ал енді сол секілді де бұдан Алла тағала не деп тұр деген уақытта, Алла тағала бұдан не деп тұр деген уақытта, Алла тағала бұлай деп тұр да: ей, пендем, мынау жіңішке бір сабақ ненің өзі, бір ине сияқты тамырдың өзі бисмилля деп тасты жарып шығып тұрса, саған не жоқ деген сөз бар да. Сен де өміріңді өзгерт, өзіңнің өміріңді өзгертіп, әдемі мына өмірде үлкен бір бәйтерекке айнала аласың. Одан кейін күн ыстықтарда қазір Түркістанның өзінде күн ыстық болып тұр мысалға да. Түсте шығатын болсаң 45-50 градус болып тұрады. Сонда кішкентай ғана жапырақтар күймей тұрады, қарасаң да. Ал сен енді шығатын болсаң, бір жарты сағат өтсең бетің күйіп кетеді мысалы, қап-қара болсын. Оны крем жағамыз, пәленбай ақшаға крем сатып аламыз. Солай ғой, оның рекламасын жасап, ойбай ана крем жақсы екен, тмин жағамыз, тминде пәленбай ақша сатып аламыз, оны пайдалы екен дейміз да мысалға, соны бетіміз жағы. Ал бірақ ағаштардың нәзік жапырақтары күймейді да, сол 50 градустың астында, астықтың астында күймейді. Негізінде жұмыртқаны қойсаң, сол тасқа қойсаң, жұмыртқан пісіп қалады да. Бірақ сол жапырақтар күймейді. Неге? Ол су қаяқтан келіп тұр? Су да жоқ, қуаңшылық болып тұр да. Өйткені сол жапырақтар бисмилля деген үшін, мінеке сондықтан осы бір есігінің алдында өсіп тұрған гүлдің өзі, жапырақтың өзі бізге осындай бисмилляны үйретеді да, көрдің бе, қарап тұрсаң да.